Кезінде көрші Өзбекстан мен Қазақстанның шекара сызығы белгіленгенде үйлері бұзылып, осы маңға қоныс аударған халыққа сол кездегі Сарыағаш ауданы әкімінің шешімімен жер телімі берілген. Баспаналарын тұрғызып, шаруашылығын біршама реттегенімен 2007 жылдан бері тұрғындар құжаттарын да рәсімдей алмайды. Себебі ешбірі заңды тіркеуде жоқ. Елді мекеннің аты да, заты да нақтыланбаған. Көшелер туралы айтудың өзі қисынсыз. Документ керек бізге. Ешкімнен ақша сұраватқан, тамақ сұраватқан жоқпыз біз. Тек қана үйіміздің документі заңды түрде отырайық деп. Үйде өзіміздің үйде отырсақ та, иненің үстінде отырғандай отырмыз. Қашан документті біреу кеп қалам екен. Мынау ауылдың аты да жоқ, жөнді жоқ, қазір жерді беріп болып қайқайып отыр. Мынау аудан әкімі де бұның бізден хабарламайды. Ел екен, бұл жерде адамдар бар екен деген ынтаның өзі жоқ. Ресми түрде бекітілмеген ауылды тұрғындар өзара жарты төбе деп атап кеткен. Шағын елді мекенде күрделенген түйткіл көп. Электр желілерін өз қаржысына тартып алған тұрғындар ауыз суға да зәру. Мектеп, ауруханасында маңызды әлеуметтік нысандарды айтпағанда мұнда қарапайым дүкен де жоқ. Бұл ауыз су жоқ, газ жоқ, свет жоқ. Мынерге кеп тұрған газды бермейді. Мынерге кеп мына төбеден су өткен ауыз су. Осы суды да бермейді бізге, жолды да бермейді. Жоқ, біз ауада ұшып жүрміз біз. Халық бар, бірақ бір нәрсе болса, сайлау болса келеді, депутат сайланатын болса, әкім сайланатын болса келеді, шығыңдар деп жиналысқа шығарады. Сөйтіп дауыс беріңдер, мен осы документті 5 күннің ішінде істеп беремін, 5% қалды, 10 күннің ішінде істеп беремін дейді, бірақ кейін болды, сайланса сайланады, сайланбаса қояды. Өстіп алдану мен алдану кеп атырмыз. Жаға ұстатқан бұл мәселені әкімдіктегілер білетін болып шықты. Алайда мұнда 100% барын білмеппіз дейді. Шенділер барлығына тұрғындардың өзін кінәлап шықты. Бір екі емес 10 жыл бойы заңдылықтарды тұрғындарға келіп, неге түсіндірмегені мүлдем түсініксіз. Оның үстіне осы кездесудің өзінде бірнеше түрлі уәж айтып ақталды. Ол білген жоқпыз. Білетін болсақ мен ауылдың әкімі жауап береді. Қазір таңда 7-6 миллион ақша бөлінді бас жоспарға. Бас жоспарға биылғы немен. Одан кейін егжей-тегжей. Бірінші бас жоспар жасалынады. Ол бекітіледі, одан кейін егжей-тегжей жасалынады. Сол кезде мынаның бәрін біз қарастырамыз. А бірақ жаңағыдай сіздерді көшіріп жіберейін деп жатыр, или жаңа заңсыз бұзылды. Бірақ заңсыз құрылыс салғандарыңызға ол өзінің мемлекеттік айыпын төлейді. Енді аудан басшысының назарынан тыс қалған халықтың мәселесін жергілікті прокуратура өз бақылауына алатын болды. 96 гектар егістік жерді 2006 жылы аудан әкімдігімен бұрын үйіргелік жерге беріп жіберген, бергенімен осы уақытқа дейін бұл жердің нысаналы мақсаты әлі үйіргелік жерге ауыстырылмаған. Ауыл әкімімен де, Жартөбе ауылдық округінің әкімімен де және аудан әкімінің жергілікті атқарушы архитектура бөлімімен де назардан тыс қалып қойған. Қазіргі таңда бізбен бұл зерделеніп жатыр, бұл жұмыстардың бәрі прокурор шара көрілетін болады. Осылайша заты бар, аты жоқ ауылдың енді қашан ресми түрде елді мекен болатыны белгісіз қалды. Жергілікті атқамінерлерден үмітін үзген халық енді өзінің ертеңі үшін алаңдап облыс әкіміне шағымданбақ. Гүлжан Байназарова, Талғат Әбдінәбиев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.